Елиміздің оңтүстік аймақтарында бензин бағасы құбылып тұр. Бір қатар бекеттерге бас сұға қалсаңыз, қайырымдылық шарасы өтіп жатқандай. Жанармайдың бағасы мемлекет тағайындаған тарифтен де төмен. Үкіметтің бекітіп берген құны АИ-92 маркалы бензин үшін 109 теңге болса, кейбір кәсіпкерлер бұны өздігінше өзгертіп, халыққа қуаныш сыйлап отыр. Алматы, Шымкент, Қызылорда қалаларындағы сұйық отынға қатысты оңды өзгеріс туралы тілшіміз Мақсат Жақсыбайұлы әңгімелейді. Жанармай бекеттеріндегі жомарттық, бензиннің шарықтай беретін бағасына қатысты байбалам салып үйренген жұрт бұл жолы түс көргендей аң-таң. Мәселен, Шымкенттегі бірқатар бекеттерде АИ-92 маркалы сұйық отынның құны 104-105 теңгеден сатылуда. Газ бағасы да 50 теңгеге дейін түскен. Бұны көріп бір қуанып қалған жүргізушілер жанармай құнын тағы да арзандатса деп тілеп жүр. Бүкіл дүниесі бойынша белгілеген баға бойынша қазір мынау 60 доллардан төмен түсіп келеді ғой, 60 доллардан төмен түсіп келеді. Қазір негізінде бізде белгіленген баға мына үкімет тарапынан 109 теңге отыр. Бірақ көп жерде 105-104 теңгеден сатып қалмайды. Бірақ әлде де болса нақтылап келгенде 80-90 теңге болу керек. Ал алпауыт компаниялар үкімет тағайындаған тарифте тұрақтап тұр. Осыған байланысты қазір халықтың пікірі екіге жарылып отыр. Төмен баға қойған кәсіпкерлер өзіне пайдасы түспесе сатпайтыны анық. Демек бекеттер бұдан да арзан алады деген тұжырымда. Ал енді бірі мұндай өзгеріске арзанның сапасында сын болуы мүмкін деп отыр. Әр заправка әртүрлі, бензинге су қосады дегендей нелер бар, көріп жатқандай жұрттар. Басқа Елеміз сапасына өте нашар қазір. Ал Шымкенттік шенеуніктер биыл операторлар 15 мың тонна жанармайды артық бөлді деп отыр. Сондықтан облыста тапшылық жоқ. Ал бағаның төмендеуіне тек бір ғана мәселе әсер етуі мүмкін. Бағаның төмен болу себептер ол тікелей өздерін әкелініп атқан жанар жағармайдың байланысты. Қайдан әкелуі мүмкін? Олар Ресейден әкелуі мүмкін. Немесе басқа да тікелей өздерінің келісім шарт түзген операторлармен, доминанттармен, басқа да нелермен алуы мүмкін. Бензин бағасындағы бұндай өзгерістер Алматы қаласында да байқалады. Мұндағы нарық АИ-92 маркалы жанармай үшін 105 теңгеден саудалануда. Осыған қатысты сұрау салынған сарапшылар өзгерісті әлемдік нарықпен байланыстырады. С моей точки зрения, это вполне ожидаемая ситуация. Менің ойымша, бұл өзгеріс екі себепке байланысты. Мұнай баррелі қазір арзандап 50 доллар төңірегінде теңселіп тұр. Ал екіншісі рубль құнының құлдырап кетуі де әсер еткен. Ресейден тасымалданатын бензиннің көтерме бағасы 80 теңгеден аспай тұр. Сондықтан қазір шекара сыртындағы жанармай нарқы бізге де әсер етіп отыр. Қызылордадағы саудада 105 теңгеден қызып тұр. Кейбірі көп қиналмастан 108 теңгеден сатып жатыр. Тағайындаған тарифтен өзгеріс небәрі 1 теңге. Қалай дегенмен де көптің көкейін күптеткен мәселе бензин бағасын бұдан да арзандату. Әлемдік нарықтағы ауытқуларды ескеріп, үкімет ресми шекті бағаны тағы да түсірсе екен дейді жүргізушілер. Мақсат Жақсыбайұлы, Мөлдір Қожахметова, Сергей Ким, Бахадыр Тәжібаев, Виталий Зайнтинов, 7 News.